14-ci akban günü 101 SMT-dikine tüskü jahın uaqtta saat 1.30'da şamasında Askarov köşesinin boyunda ornalaskan 3-cü üydün 1-ci kabatındağı paterden ört çıkanı jönde suut xabar gelipse. Okiga orna 2 arnaya teknika gelip jetken. Tütünşi Jağday Departamentinin kizmetkerleri kelgenche üyegesi örtti özü öşürp koygan belgili boldı. Ağımdağı jıldın 22-ci kantarı günü Ordabasy Audandık İşki İşler Bölümüne 53 yaşındağı jergilikte turgun arızlanıp kelgen. Ol öz arızında üy korasında turgan eki bas malan belgisiz bireyler urlap ketken körsötken. Ordabasy Audandık İşki İşler Bölümü kızımızkilerine jedel izdestir jumsar jüzü başladı. Osı kılmızka kütükte retinde Şimet Kalası'nın Kandarbalak Ağın turgundarı 3-1 azamat kurtulup ustalıp olardan dalilizatı retinde urlanğan 5 bas ırı kaldırmalar tarihlep alındı. Қазіргі уақытта ол ұстаған азаматтардың орда басатын көлемде басқа да ұрлықтарға қатысы бар жоқтығы тексеріліп. Тергеу кезінде бұл қылмыстық топтың басқа да қылмыстарға қатысы бары дәлелденіп отыр. Олардың автокөліктері айғақтық зат ретінде тәркіленіп алынды. Күдіктілерге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Сарағаш ауданында да барымташылар ұсталды. Олар қылмыс үстінде қолға түскен. Жолда тәртіп сақшылары газель автокөлігін тоқтатып тексереді. Осы кезде ұрлық малдарды анықтайды. Тергеп-тексеру кезінде аталған малдардың ұрлық екендігін күдіктілер өз еркімен мойындап, Сарағаш ауданы Біртілек ауыл округіне қарасты жайылым жерден ұрлап алғандығы туралы айтып көрсетті. Мал ұрлығына қатысты күдіктілер тергеу изоляторына қамауға алынған. Анықталған малдар жақын арада иелеріне қайтарылып, ұрлық жайты бойынша жиналған іс материалдар сотқа жолданатын болады.